Шығыс Қазақстан облысында өзен арналарын аршу, бөгеттер мен көпірлерді нығайту жұмыстары жалғасып жатыр. Қазір Алтай мен Қатонқарағайда қар әлі еріген жоқ, оның биіктігі 1 метрден асады. Жалпы өңір аумағының жартысы әлі де ағылпа астында. Таулы аймақтардағы коммуналдық мекеме қызметкерлеріне қосымша көмек ретінде құтқарушылар мен әскерилер жіберілді. Олардың күшімен Өрел өзенінің жағалауына бөгет тұрғызылды. Субовск ауылының тұсы ірі тастармен қоршалды. Ауыр техника көтеріле алмайтын биіктегі өзен арнасының 9 шақырымдық бөлігі сарбаздар қолымен тазалап шықты. Облыстың су объектілерінде су деңгейін көтерілуін анықтау үшін бақылау белгілері қойылады. Қатонқарағай ауданында Өрел ауылында жұмыстар жүргізілуде. Бүгінде Өрел өзенінің 1000 метр жағалауы нығайтылды. Алтай ауданы Зубовск кентінде Скальниктің көмегімен Гребка өзенінің жағалауы нығайтылды. Глубокая ауданында Веселовка, Верх, Уба және Өскемен, Горная, Үлбі, Северная ауылдарының облыстық маңызы бар автожолдарының еріген сумен шаюды жою бойынша жұмыстар жүргізілді.